Бетті жас қалпында сақтап тұру үшін міндетті түрде пластикалық операция жасап керек емес. Ең бастысы күнделікті үйде, үй жағдайында өзіңіз бірнеше әдістерді қолданып отырсаңыз болғаны. Дәл осы тақырыпта бүгін бізге сұхбат беруге массажист маман Динара Дәулетқалиева келіп отыр. Қайырлы таң, Динара ханым. Қайырлы таң. Қош келдіңіз бүгінгі студиямызға. Қош көрдік. Енді жалпы әңгіменің басын ең алдымен жаздың ыстық күндері бетті қалай күту керек, содан бастасақ. Жалпы әрбір әйел адам өзін мүмкіндігіне қарай күтім қажет әйел адамға күтім жасап тұру керек. Соның ішінде әйел адамға ең маңызды біздің бетіміздің әдемі қалпын сақтап тұру. Жаз мезгілінде, енді күннің ыстық мезгілінде біз күннің көзіне көп шығамыз, далада көп жүреміз, сондықтан ең бірінші күн көзінен құрайтын SPF крем қолданған дұрыс. Мен әйел адамға да, ер адамға да пайдалануға кеңес беремін. Қанша мөлшерде шағу керек бұл SPF кремді, әлде күніне мынандай мөлшерде шағу керек деген? SPF кремді, мысалы, таңдаған мезгілде бірінші SPF факторына көңіл бөлген дұрыс. Яғни бұл жерде SPF 2, ең төменгі SPF 2 және ең жоғары 50-ге дейін, 50-ге дейін болады. Бұның айырмасы қандай? Бұның айырмашылығы, мысалы, біз күннің астында көп жұмыс жасайтын болсақ, SPF күннен қорғайтын 50-ді пайдаланған дұрыс. Жоғары болу. Иә, жоғары болған сайын күннен қорғау факторы да жоғары бола береді. Мен бір жерден оқығам, SPF кремді 2 саусақтың басына жағу керек, содан кейін ғана бетке біркелкі жағып шықса деген сияқты. Бұл дұрыс. Дұрыс, иә. Мысалы, күнге шықпас бұрын 15-20 минут жаққан дұрыс. Сол кезде эффектісі жақсы болады. SPF-тен кейін жаздың күнінде қорғану үшін басқа не істеуге болады? Және де бетті ылғалдандырып тұру қажет. Әртүрлі бұл жерде енді әрбір адамның бет терісінің типіне қарау керек. Мысалы, әр адамда майлы болады, құрғақ тері болады, сезімтал терілер болады, соған байланысты кремді де солай таңдау керек. Жазда бетті ылғалдандырып тұру керек, яғни күніне екі рет ылғалдандырып тұрған дұрыс. Бұл жерде енді ылғалдандыратын кремдер бар, оның құрамына мән берсек, мысалы, құрамында Е витамині бар кремдер пайдаланған дұрыс. Беттегі дақтар болады, бұл дақтар күннің көзіне шыққан кезде пигментацияланып, қоюланып кетеді. Бұл туралы не айтасыз? Иә, мысалы, күн көзінен қорғану үшін әртүрлі жаңағыдай кремдер пайдаланған дұрыс. Егер бұл кремді пайдаланбаса, бет жаңағыдай тезірек әжім түседі, әртүрлі пигменттер пайда болады, сепкілдер пайда болады, сондықтан қорғанып тұрған дұрыс. Өзіңіз енді массажист маман ретінде жаңа бағдарламаның басында айтып кеттік, жаңа пластикалық ота қажет етпейтін, үй жағдайында жасаруға көмектеседі деп. Жалпы бұдан бөлек бет пен мойынға арналған массаж туралы толығырақ айтып беріңізші бізге. Жалпы массаждың пайдасы өте зор. Массаж беттің біріншісі, беттің формасын бір қалыпты сақтап тұрады. Мен келген клиенттеріме айтып отырамын, үнемі массажды 2 ай сайын, 3 ай сайын алып тұрыңыз деп айтамын бір курсын. Себебі бетіңіздің формасын сақтап тұрады. Екіншіден бетіңізде әжімдерді әртүрлі носогубные складки, екінші подбородок дейді, тағы да басқа алдын алады. Және де, мысалы, бетіңіздегі қан айналыс жақсы болады. Қан айналыс жақсы болған мезгілде ағзаңыздағы әртүрлі жаңағы токсиндер болады, неше түрлі шлактар болады, сол шығады. Массаж арқылы шығады сыртқа. Бет терісінде массаж сызықтары деп аталатын дүние бар екен. Бұл қай жерде орналасады массаж сызықтары? Бұл массаж сызықтары беттің барлық бөлігінде бар. Сол массаж сызықтары арқылы жұмыс жасаймыз біз. Жалпы массажды тек крем жаққан мезгілде де массаждың линиясы бойынша жасау керек. Мысалы, үй жағдайында бетіңізді жуасыз, немесе жаңағыдай бетіңізге крем жағасыз, сонда линия бойынша жаққан дұрыс. Яғни көрсетсем, иектен бастап құлаққа дейін жағу керек. Яғни біз егер массажды былай жасасақ, бетіміз тартылады, иә? Иә, төменнен жоғары қарай. Яғни мына жерде иектен құлаққа қарай, мысалы, мұрыннан бастап былай самайға қарай, мына жерде маңдайдан самайға қарай және мұрынды жоғары қарай тартады. Ал енді мына маңдайға түсетін әжімдер туралы не айтасыз? Маңдайда енді әртүрлі мимикалық әжімдер болады. Күлген кезде пайда болады. Күлген кезде қабағымызды түйгеніміз келгенде көңіл күйімізге байланысты әртүрлі әжімдер болады. Оған әртүрлі техникалар қолданамыз массажда. Мысалы, биофасциальный массаж жасаймыз, скульптурный массаж жасаймыз.
Енді жалпы массажды қазір аппараттармен жасайды, я куаш деген аппарат бар, лайынан тартып жасаған кезде, немесе электронды аппараттар бар. Бұл аппараттармен саусақпен жасалатын массаждың айырмасы қандай, негізі қайсының пайдасы көбірек? Мен өзім табиғи жолмен жасаймын, яғни тек қана қолмен жасаймын массажды, және арнайы креммен жұмыс жасаймын. Табиғи жолмен жасалған массаж әрине пайдалы, өте. Соның пайдасы бар дейсе. Енді жалпы көп қыздардың бетіне массаждан кейін безеулер шығып кетеді. Бұл рас, иә. Қандай да бір кремдерді пайдаланғаннан кейін, майларды пайдаланғаннан кейін, бұларды кетіру үшін сонда әрдайым массажға барып тұру керек пе? Иә, жалпы массаж жасаған мезгілде қан айналасы мықты болады. Сондықтан әртүрлі шлактар шыққасын кейбір қыздарда безеу шығып кетеді беттеріңізде. Ол кезде безеуге арналған әртүрлі қосымша жаңағыдай мен рекомендация беремін. Әртүрлі кремдер бар, бет жуынуға арналған әртүрлі гель, пилинг жасау керек. Бетке қосымша үйден жаңағыдай күтім жасау керек. Жалпы жаңа айтып кеттіңіз, иә, беттегі қан айналымы туралы. Осы туралы толық айтып беріңізші. Беттегі қан айналым жиі массаж жасап тұру кезінде пайда бола ма, әлде бұл тұрақты ма? Массаж жасағанда, иә, жалпы қан айналым өте жақсы болады. Беттегі қан айналысы жақсы болған мезгілде беттеріңіздің румяна пайда болады, бетіңіздің түсі өзгереді, және де бетіңіздің, мысалы, жасарады, бетіңіздің формасы жақсы болады. Енді бетті айтып болдық, иә, мойынға келейікші. Мойынға әжім түседі. Бұны көп қыз келіншектер мән бере бермейді, бұл мойындағы әжімді. Кәдімгі қалыпты нәрсе көреді. Бұл туралы не айтасыз? Бетке мен өзім үш зонада жұмыс жасаймын. Ең алдымен бірінші мына төспен мойынға бірінші жұмыс жасай аламын. Себебі мойында әртүрлі қан тамырлары болады, және мына бет пен мойынның бұлшықеті бір бірімен өте тығыз байланысты. Сондықтан алдымен мен бетке мойынға көңіл бөлемін. Мойынға 10-15 минут уақыт бөлемін, одан кейін бетке 1 сағат уақыт бөлемін, содан кейін басымызға 10-15 минут уақыт білемін. Әрине мойынды күтім керек, әртүрлі мойында, мысалы, венерске кольца деп атайды ғой орысша. Соған әртүрлі техникалар қолданамыз. Беттің авалы, мысалы, четкий авал болу үшін мойынға көп массаж жасау керек. Бетпен мына жер байланысты. Иә, тығыз байланысты бұлшықеттер. Әжім түспес үшін үй жағдайында не істеуге болады? Үй жағдайында маскалар бар ма жасайтын? Әртүрлі маскалар бар, иә. Әртүрлі жаттығулар бар. Маскалар, әртүрлі брендтегі маскалар бар. Енді ол да өзіңіздің бетіңіздің типсін, тип теріс. Әртүрлі түріне байланысты десе, жирный кожа деп жатады, әртүріне байланысты. Майлы, құрғақ кожа, сезімтал кожаларға арнайы кремдер бар, соған байланысты жасауымыз керек. Динара ханым, өзіңіз туралы айтып беріңізші. Мен өзімнің мамандығым негізі юристпін. Заңгер маман бітірдім. Бұл салада негізі көп жұмыс жасаған жоқпын. Бұл салаға келу қайдан пайда болды? Мен тұрмыс құрғаннан кейін балалы болдық. Сол кезде жаңағыдай передача болып жатқанда, немесе интернеттен жаңағыдай әртүрлі көресің ғой, бет күтіміне байланысты передачалар болғанда мен қызығып қарайтынмын. Сосын қызығушылығым артты. Сосын үйде отырып жаңағыдай курстар оқыдым. Бастап көрейінші деген ой басып кетті. Иә, өз-өзіме массаж, бірінші өз-өзіме жасап бастадым, әртүрлі массаждар техникаларын. Сосын ары қарай өзімді дамытуға бел будым, шешім қабылдадым. Динара ханым, бүгін біздің студиямызға келіп, сұхбат бергеніңіз үшін сізге үлкен алғыс білдіреміз. Әрдайым қыз келіншектердің алғысын алып жүре беріңіз. Осылай сұп сұлу болып жүре беріңіз. Рахмет, көп.